айырлыдан сенеем, аялатан кеуэзінді бөлеен, көгілдір теледидардан, қайырлыдан да көреен, бүгінгі күнде берерін, өзіммен бірге көрермін. Таңғы өкпен үліктен таныстап, нық басып мен де келемін. Шуаққа толы таңдары, семейдің жақсы жандары, жиналған екен бар арман. Жақсылық сесіп жанардан, қайырлы таң дос жарандар. Өзенім ертіс қам келген, қарағайлы жасыл орманым, сығалап күн көзі ертеден, думаны қуып торлаған. Күн көзіңнен оянған оттан, білемі саған қайырлы таң. Барлас елімен тен қауышқан, туған елім Қазақстан. Шуаққа толы таңдары, семейдің жақсы жандары, жиналған екен бар арман. Жақсылық сесіп жанардан, қайырлы таң дос жарандар. Теледидарға қарындар, теледидарға қарындар, достар қарындар. Ассаламу алейкум, алаш жұрты, қайырлы таң құрметті семейліктер. Семей телеарнасының тікелей эфирінде қайырлы таң ақпараттық ойын сауық бағдарламасы. Біз Диана әріптесіміз екеуміз қайырлы таң бағдарламасын бастаймыз. Алдағы 3 сағат көлемінде сіздермен бірге боламыз. Здравствуйте, на канале Семей программа «Қайырлы таң, доброе утро», в которой мы проведем 3 часа вместе с вами, 2 из которых мы поговорим с гостями студии на сегодняшнюю тему, а в 10 часов начнется наша телевикторина, в которой каждый из вас может принять участие и выиграть очередной приз. Ал енді құрметті көрермендер, әдеттегідей хабарымызды бүгін күнге арналған ауа райы мәліметімен бастайтын боламыз. Міне құрметті көрермендер, бүгін күнге арналған ауа райы мәліметімен таныс болдыңыздар. Ал бүгін тарихтың еншісінде қандай атаулы елеулі күндер мен есте қалды, алаштың айтулы күн айдарынан білетін боласыздар. жылы Уильям Гершел Уран планетасының Титан және Оберон спутнигі бар екен анықтады. 1922 год. 14-летний канадец Леонард Томпсон стал первым в мире человеком, для лечения которого от диабета был применен инсулин. 1935 жылы америкалық авиатор әйел Амели Эрхарт тынық мұхитын өзі жалғыз ұшып өткен. Год 1947 году, извиняюсь, родился Аширбек Тулебаевич Сыгай, советский и казахский писатель, критик, переводчик, государственный деятель Казахстана. 1954 жылы суретшілер одағы мүшесі және Қазақстан Республикасының өнер академиясының академигі Қабділғалым Насырұлы Қаржы асы дүниеге келді. В 1972 году родился Константин Юрьевич Хабенский, российский актер театра и кино, народный артист России. 2006 жылы Астанада тәуелсіз Қазақстан тарихындағы маңызды зор оқиға Қазақстан Республикасының президенті болып қайта сайланған Нұрсұлтан Назарбаевтың ұлықтау рәсімі болып өтті. Год 2013. В Алматы в Государственном музее искусств Республики Казахстан имени Абылхана Костеева состоялась презентация аудиокниги «Абай-45». Этикалық мәнді атауы жалпы алғыс айта білу әрбі адамға бір үлкен бір
бас бір кісіге, бір жанға алғысайт айтсаңыз, үлкен бір жақсылықтың нышаны деуге болады. Әр адам өзіңізге жақсылық жасағаннан кейін бір қиын сәттерде көмектескен кезде, қол ұшын берген кезде алғыс айту, бұл адамшылықтың белгісі құрметті көрермендер. Сонымен бүгінгі біздің тақырыбымыз алғыс айта білеміз бе? Ал енді қайырлы таң бағдарламасын, балалар әлем айдарымен әрі қарай жалғастыратын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Доброе утро! С вами Детский мир и я, Даур. Многие недооценивают пользу прогулки, но прогулка очень важна для человека, в особенности для детей. А почему? Рассмотрим детально. Казалось бы, всем понятно, что ребенку необходимо гулять по возможности больше. Но не всем точно известна польза прогулок. Во время прогулок на воздухе происходит очищение легких от аллергенов и пыли. Благодаря этому происходит улучшение функций верхних и дыхательных путей и слизистой носа. От прогулки следует отказаться, если на улице очень жарко. С больным ребенком не следует гулять больше 20 минут, но это время на свежем воздухе ему необходимо для борьбы с организмом с болезнью. Даже обычная прогулка на свежем воздухе приносит много пользы. Она способствует насыщению организма кислородом, что необходимо ребенку, если он провел несколько часов в школе, а вы в офисе. Кроме того, прогулка способствует стимуляции физического и интеллектуального развития и формированию иммунной и сердечно-сосудистой системы. Исследователи из США совместно с коллегами из нескольких других стран провели исследования, которые показали, что детям полезны прогулки на свежем воздухе. Ученые говорят, что особенно важно гулять в парках и в лесах, где свежий воздух, который положительно влияет на организм. При этом польза прогулок была доказана для детей любого возраста, а в возрасте от 5 до 18 лет каждому ребенку следует проявлять активность на природе как минимум 1 час. В настоящий момент всего 10% детей достаточное количество времени проводят на свежем воздухе. Все чаще дети предпочитают проводить время за ноутбуками и смартфонами дома. Считаю, что такой способ развлечения более привлекательный, чем прогулки и игры на улице. Но это отрицательно сказывается на здоровье. Кроме того, у детей снижается в принципе физическая активность, что также плохо для здоровья детей в настоящем и в будущем. Сидячий образ жизни способствует детскому ожирению, а потому следует регулярно прогуливаться на природе и заниматься активными видами отдыха, чтобы укрепить свое здоровье. И еще один очень важный момент. Прогулка с детьми на свежем воздухе не только благоприятно влияет на здоровье ребенка, но и делает детей и их родителей ближе друг к другу. Современная действительность такова, что вы, дорогие взрослые, очень много времени уделяете работе. Прогуляйтесь со своим ребенком после того, как заберете его из садика или школы. Поверьте мне, это время будет прожито не зря. На этом все. С вами был Даур и Детский мир. До следующей встречи! Міне, құрметті көрермендер, сіздердің назарларыңызға балалар әлемін тамашаладыңыздар. Балалар әлемінде өте қызықты жағдайлар және айтып өтті біздің кішкентай дәуір әріптесіміз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз алғыс айта білеміз бе? Жалпы белгілі болғандай, әр адамға алғыс айту өте бір жақсы қасиет сылаймыз бе? Да, сегодня мы поговорим о магическом слове, таком как «спасибо». Mm-hmm. Сегодня отмечается Международный день «спасибо». И два часа мы будем разговаривать на эту тему. Адам бағдарламамызды, құрметті көрермендер, тамаша әнмен жалғастырсақ па деп отырмыз. Арнамыздан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Міне, құрметті көрермендер, тамаша туған жер әнінен кейін бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін тақырыбымыз орай студиямызға келген мимандар мен таныс болыңыздар. Итак, у нас сегодня в студии Людмила Михайлова, директор общественной организации «Исток», Ольга Таранова, психолог общественной организации «Исток», и Галина Голубенко, координатор проекта «Забота». Доброе утро. Доброе утро. Как ваше настроение? Утром настроение бодрое. Когда, как полагается, хорошее. Ну, мы говорим на тему Международного дня спасибо, то есть это магическое слово благодарности. Вот что в вашей жизни означает слово спасибо вообще? Ну, для меня это слово, которое я и вот девочки мои на работе все произносим бесчетное количество раз.
И произносим, потому что мы и работаем с такой категорией, и мы на самом деле благодарны очень многим людям, с которыми мы, вот тем же родителям, которые приводят нас, к нам детей с ограниченными возможностями, тем же пожилым людям, с которыми мы тоже работаем, оказываем услуги. Потому что без этого благодарения, без этого слова, вообще, мне кажется, нет жизни. И не строятся даже отношения. А спасибо сказать есть за что людям. Вот можете рассказать про свой магазин? И как вот, ну мы знаем, мы слышим то, что, конечно же, и вам говорят люди спасибо. Бесценное количество раз. И мы говорим спасибо тем людям, которые содержат этот магазин, приносят туда вещи разные, игрушки, обувь, вещи, машина стиральная, к примеру, вот у нас была сдана и так далее. И люди, которые приносят вещи, и те, которые получают, тоже говорят спасибо. То есть это слово, оно как бы все время, постоянно, я говорю, ежедневно много-много раз повторяется. Магазин, он будет работать до тех пор, пока он будет нужен людям, и пока будут, конечно, люди приносить тоже, избавляться от тех вещей, которые им уже не нужны в хорошем состоянии, но они пригодны еще для пользования другим. Магазин будет существовать. Ну вот на сегодняшний день, может, что-то новое, что-то как-то или магазин? Ну, как новое? Ну, мы, конечно, вот планируем, что у нас будет больше, к примеру, там, канцелярских товаров сдавать, потому что это такие товары, которые часто необходимы детям школьного возраста. Обувь особенно необходима, мальчиковая обувь, подростковая, курточки для мальчиков. Они очень быстро изнашивают, потому что они подвижные. Ну и, в принципе, мы бы, конечно, да, мы вот еще слова благодарности говорим и людям, которые нам помогли создать этот магазин. Это предприниматели рынка на энергетике, рынок северный. Это также палата предпринимателей, которая нам дает машину постоянно. Мы эти вещи из пункта сбора перевозим туда, в магазин. Но нужно сказать о том, что в магазин приносят вещи еще и сами, само население, они сдают, взамен берут, меняются, и это уже такая практика сложилась 2 года. За 2 года около 2000 семей получили помощь от этого магазина. И мы считаем, что она не уменьшается, потребность, вернее, не уменьшается в нем, поэтому надеемся, что он будет продолжать работать. И я вот просто пользуюсь случаем, сразу хочу сказать, обратиться к населению, чтобы люди, которые имеют уже ненужные для себя вещи, которые просто хранятся или лежат, так скажем, мертвым грузом, приносите, пожалуйста, в общественное объединение «Исток» по улице Абая 102, кабинет 104, это бывшая музыкальная школа, или на Северный рынок, который работает с четверга по субботу с 10 утра до 4 вечера. Хабарласқан көрерменіңіз бар екен. Қайырлы таң. Сәлеметсіз. Что магазин пустой, да? Вот я поэтому и обращаюсь, и мы через СМИ часто обращаемся. Мы же сами мы не имеем никаких товаров вообще. Вот то, что люди приносят, сдают, пожалуйста. Они тут же и берут. Наше дело только вести учет, развешивать все, что в хорошем состоянии. Если нет, мы там еще бывает, что подремонтируем, высушиваем летом эту одежду. А если в магазине мало, ну, в принципе, это как бы вот, это не от нас уже многое зависит. Потому что мы даем объявления на предприятия, учебные заведения, педагогические коллективы. Те, кто живут там поближе, они очень часто пользуются. Вот ЦАН, Центр адаптации, временной адаптации, они часто приходят. Ну, дети детдомовские, детки. Потом те, кто живут на энергетике,
Они сами приносят и взамен тоже берут. Ну, вот. Людмила Дмитриевна, скажите, по всей вероятности пришли тогда, когда магазин переезжал? То есть мы место подвале, сменили, да. В подвале. Сегодня надо объяснить, может быть, бабушка приходила и тогда не было. Пустой был. Но чтобы совершенно он был пустой, такого не бывает. Ну, единственное, просто нужно, наверное, как-то бы... И... Ну, наверное, нужно принять то, что от нас мало что зависит. Если нет вещей, или если их мало, или если им не подходят, которые просто нужно тогда или звонить нам, или когда будет завоз, или же, может быть, тогда в другие разы приходить. Действительно, всегда необходимых вещей не может быть такого, чтобы я вот пришла в магазин. Мы тоже с вами в нормальные магазины ходим и ищем, и иногда не бывает той вещи, которой нам надо. Так что не надо отчаиваться, и пусть эта бабушка потом нам позвонит, и если будет необходимость такая, кстати, мы подберем ей. Номера телефонов нужно сказать, Галина, жалко, алғыс сөзін, рахмет сөзін жиі естисіздерме? Часто вы слышите слово «спасибо». Ну, мы об этом уже говорили, конечно, то, что и вам говорят спасибо, и вы говорите спасибо. Мне бы хотелось задать вопрос, а что проект «Забота» – это что вообще? Ну, уже не один год общественное объединение «Исток» занимается данным проектом. Этот проект финансируется с республиканского бюджета по выполнению государственных специальных социальных услуг категории лиц, определенной категории лиц, которыми мы занимаемся. Это дети-инвалиды с психоневрологической патологией, дети старше 18 лет и пожилые люди, которые не могут себя обслуживать. Вот такая категория входит, находится у нас. И, значит, наши социальные работники посещают и оказывают 8 видов социальных услуг. И сегодня мы говорим о таком вот значимом слове, которое действительно на протяжении всей жизни мы сами слышим. И сегодня мы отдаем, мы говорим это спасибо слово. Но мне хочется сейчас, я чуть-чуть вот просто скажу о том, что сегодня, наверное, нам надо в первую очередь сказать нашему президенту большое спасибо за то, что принимаются такие законы. Сегодня в послании президента, которое прозвучало буквально вот... позавчера, о том, что он постоянно ставит вопрос об улучшении жизни наших граждан. И есть прям специально такой раздел в его послании. И это послание направлено на то, что если каждый сегодня человек должен, во-первых, отдавать от себя все, что может, то есть и учиться, и работать добросовестно. И в то же время, конечно, мы вот должны выполнять все эти законодательные акты на том уровне, для того, что, как требуется сегодня, для того, чтобы наш жизненный уровень повысился. И вот, значит, согласно приказу министра, конечно, это сегодня большое внимание уделяется нашим президентам, неправительственным организациям, и в документе есть, что вот такие услуги могут оказывать и наши неправительственные организации, в том числе и мы оказываем такие услуги. Значит, эти услуги предоставляются, вот, как я уже сказала, категории трем. И наши социальные работники сегодня, посещая, видят, в каком, какие у нас люди. Вот на сегодняшний день мы предполагаем обслуживать 261 человек. Из них надо сказать, что 41 – это дети и люди, имеющие инвалидность. С психоневрологической патологией, просто инвалиды первой и второй группы. У нас из числа наших обслуживающих более 37 человек труженики тыла. Ну, вы представляете, это какая категория? 2 являются участниками и инвалидами Великой Отечественной войны. И сегодня мы должны вот этой категории людям тоже сказать спасибо. И мы говорим им спасибо, потому что благодаря тому, что они сделали, сегодня мы с вами сидим здесь и разговариваем на эту тему. И я бы хотела сегодня сказать большое спасибо нашим социальным работникам, потому что эти люди приходят и оказывают услуги. Они моют, ну, кушать готовят, они полы моют этой категории людей. Они сегодня оказывают им первую медицинскую помощь.
они с ними беседуют, потому что этой категории людей сегодня недостаточно вот информационной работы. И как сказала Людмила Дмитриевна, мы буквально вот на днях, по всей вероятности завтра, будем обсуждать наше послание, и наши социальные работники обязательно доведут до сведения вот всех наших получателей услуг. Сегодня проект «Забота», конечно, оказывает очень большой спектр услуг, и, к сожалению, вот наш общественный фонд не имеет своих средств, выделяются республиканские деньги, но они выделяются на заработную плату социальным работникам. Заработная плата сегодня невысокая, она в размере минимальной, и приходя сегодня в дом, где человек недвижимый, ему хочется оказать как можно больше времени, уделить времени, оказать больше внимания. И иногда и порой наши социальные работники тратят и свои деньги, потому что эта категория людей тоже зачастую находится, ну, получает минимальную тоже пенсию, из которой они 80% тратят на лекарства, несмотря на то, что сегодня есть льготное обеспечение. Ну, мы, конечно, работаем и для того, чтобы как бы сделать больше услуг, таких как, допустим, ну, с данной категории детей, вывести их, допустим, ну, на природу, или свозить куда-то. Мы в прошлом году ездили в Астану. То есть мы находим спонсоров. И сегодня мы говорим большое спасибо вот людям, нашим руководителям, которые откликаются на просьбы, которые сегодня оказывают как материально помощь, так и в основном, конечно, оказывают данное предприятие ту услугу, чем они занимаются. Это, допустим, театр Достоевского, он предоставляет билеты, ходят у нас дети бесплатно. Это сегодня у нас боулинг наш. Сегодня наши ребятишки, вот дети и старше 18 лет посещают боулинг, пусть они там час занимаются, но они сегодня бесплатно посещают это заведение. Сегодня у нас есть ИП «Искендира», в котором мы говорим большое спасибо. К дню именинника это предприятие всегда предоставляет кондитерские изделия, и дети с удовольствием чай пьют с пирожными, с тортами. Сегодня надо сказать большое спасибо нашему медицинскому учреждению ЖАС-ЕР, да? Правильно? ЖНР, которые к дню пожилого человека и дню инвалида обеспечили наших получателей услуг своей продукцией. Я көп қарап отса, я көп деген жандар сіздерге қол үшін беріп жатыр. Был бір адамгершіліктің, бір адам ихасеттің белгісі деп білеміз солай ғой. То есть вот очень подробно описали, кто как работает, как помогает. Огромное количество людей, и огромное количество людей спасибо вы говорите, и вам говорят спасибо. У меня такой вопрос, все-таки вернемся к сегодняшней нашей теме. Кому бы вы лично сказали бы спасибо? Ну, возможно, не касаясь работы, да, может, близким людям, может, людям, которые вам помогли когда-то. Ну, кому бы вы хотели сказать спасибо? Ну, я бы хотела, во-первых, на моем жизненном пути встречались очень много хороших и добрых людей, которым я говорила спасибо и говорю сегодня спасибо. Это руководителю, ну, сейчас, к сожалению, он тоже находится уже на пенсии. Это руководитель, бывший наш с областного отдела занятости и социальных программ Тулисбаеву Канат Исентаевичу. За то, что мне пришлось с ним поработать и много у него учиться. Ну, а вообще, можно вообще сказать жизни спасибо, да? Конечно. Всему, да, вот миру, что мы здесь собрались, да, что говорим на эту тему, да. Какие будут пожелания нашим телезрителям? Сегодня такая прекрасная тема. Говорим о такой теме. Что можете пожелать? Самое главное – здоровье. Пусть люди живут, пусть люди радуются, что сегодня у нас мир,
что у нас сегодня есть возможности такие вот именно и встречаться, и жить, и радоваться, и учиться. Понимаете, это все, за все можно говорить спасибо. Я тоже хочу пожелать, чтобы каждому человеку в жизни встретился такой, который бы направил на какой-то путь. Человек, который бы оказал влияние на всю его жизнь. Вы когда задавали вопрос, Галина Алексеевна ответила, кому бы вы хотели сказать спасибо. Я бы хотела двум учителям своим сказать спасибо. Это учитель, который привил мне любовь к театру, к поэзии. Игорь Константинович Вишневский. Кстати, он начинал работать здесь, на студии. Он вел наш театр юношеского творчества. Вот он всю жизнь, у меня теперь вот эта любовь к искусству, она идет со мной рядом. И второй учитель, это Игнатов Виктор Александрович, который привил мне любовь к туризму, потому что я занималась туризмом всю жизнь и до сих пор занимаюсь. И вот я этим людям говорю спасибо, потому что они, возможно, сделали мою жизнь вот такой. А зрителям, конечно, я бы вот хотела пожелать, прежде всего, не стесняться этого слова, потому что оно на самом деле греет душу. И слово «спасибо», оно очень ёмкое, оно важное, и бывает в таких моментах, когда и человек вроде бы и не заслуживает этого слова, но если ему скажешь это слово, он может в душе измениться, он расцвести может и так далее. Потому что давайте мы это слово будем говорить, пусть оно у нас будет главным. Рахмет, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қайырлы таң. Доброе утро. Алло. Да, сәлеметсіз. Доброе утро. Тыңдап отырмыз. Я вам, работникам, соцработникам, благодарна за то, что есть такие люди. Помогают, поддерживают. Вот. И просто-напросто, я вас понимаю, но вы поймите и нас, больных, кому так тяжело сейчас, больных очень много. Ну вот лично я, например, вас второй раз слушаю передачу эту. Ну, я одни только недовольны, что пообещали прийти, поговорить, так и не пришли. Это было когда еще? Месяца три тому назад, по-моему, передача была такая. Я по телефону разговаривала. Ага. Вы записали, что вы придете, так и не пришли. Вот. Просто вот поймите меня тоже правильно. Мне тоже тяжело. Я вас понимаю, вам тяжело. Если что, вы есть. Если режиссер, да, все-таки. Телефоныңызды қалдырсаңыз, соңына сіздерге біз телефон нөмірін беремін. Можете оставить нашим режиссерам ваш телефон, ваши координаты и с вами свяжутся. Рахмет сізге. Спасибо большое. Сіздерге көп рахмет. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Әлі болашақта тағы да жолығамыз дегенбіз. Қайтадан эфирде қауышамыз деген ойдамыз. Көп рахмет. Спасибо вам большое за то, что вы пришли, за то, что мы поговорили с вами на эту замечательную тему. Вам успехов в вашем проекте, в вашей работе, и чтобы слово «спасибо» всегда было в вашей жизни. Спасибо. Сонымен құрмет көрмендер, бұл келесі кезекте таң жаттығын көреміз. Арнамыздан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Қайырлы таң, арайлы таңның шуағымен оянған көрермендер. Небәрі 3 минут уақыттарыңызды бізбен бірге таңғы жаттығу жасауға бөліңіздер. Олай болса, таңғы жаттығуды жасайтын мен Еркежан, және мен әріптестерім Ильяс және Дилшот. Олай болса, біздің бүгінгі таңғы жаттығуымыз ер азаматтарға арналады. Бірінші жаттығуымыз аяғымызды біріктіреміз, қолымызды жоғары қарай созып, он аяғымызды алдыға қарай жылжытып жасаймыз. Жаттығуды бастаймыз. 1 2 3 4, тағы бірлес, 1, 2, 3, 4, бәрекелді. Келесі жаттығуымыз, аяғымыз алшақ, қолымыз белімізде, басымызды оңға қарай 4 рет, солға қарай 4 рет, және алдыға артқа 4-4-тен жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, тағы да бірлес, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Бәрекелді. Келесі біздің жаттығымыз дәл осылай аяғымыз алшақ, қолымызды біріктіріп, оңға қарай 4 рет, солға қарай 4 рет айналдырамыз. Бұл әсіресе волейбол ойнайтын қыздарға өте тиімді болмақ. Жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3,
төрт, бір, екі, үш, төрт. Бәрекелді. Тамаша, келесі жаттығымыз аяғымыз алшақ, қолымызды иығымыздың тұсына қойып, айналдырып жасаймыз. Бұл әсіресе хондроз ұстайтын жандарға өте тиімді болмақ. Жаттығуды бастаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Және соңғы рет бір, екі, үш, төрт. Жаттығымыз аяқталды. Келесі жаттығымыз аяғымыз дәл осылай алшақ ұстаймыз. Қолымыз белімізде, бір оң қолымыз жоғары қарай созып, еңкейіп төрт, төрттен жаттығуды бастаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Осымен жаттығымыз аяқталды. Келесі жаттығымыз қолымызды біріктіреміз. Оң аяғымызды алдыға қарай созып, жартылай отырамыз. Төрт-төрттен жаттығуды бастаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Келесі аяғымызды алмастырамыз. Бір, екі, тағы бір мәрте. Үш, төрт. Тамаша. Келесі жаттығымыз дәл осы қолымызды біріктіру арқылы тек аяғымызды алдыға қарай үлкенірек қадаммен созамыз. Бастаймыз. Бір, екі, тағы бір мәрте. Үш, төрт. Тағы бір лес. Бір, екі, үш, төрт. Бәрекелді. Келесі біздің жаттығуымыз қолымызды жанымызға қоямыз, аяғымызды біріктіріп, бір дегенде қолымызды созып, аяғымыз созамыз шапалақпен, бұны төрт-төрттен жасаймыз. Жаттығуды бастаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бәрекелді. Енді жаттығудың ең соңғы тәсілі бұл қолымызды үстіге қарай сермейміз, демімізді сыртқа шығарамыз. Тағы бір мәрте. Бір, екі, тағы да бір рет. Үш, төрт. Тамаша, бүгінгі біздің жаттығуымыз осымен аяқталды. Естеріңізде болсын, сіздер сұлу да сымбатты болуға лайықсыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Міне, құрметті көрермендер, біз бағдарламамызды таңғы жаттығудан кейін әрі қарай жалғастырамыз. Рахмет айта, алғыс айта білесіз бе? Бүгінгі біздің тақырыбымыз студиямызға келген мейманмен танысып болыңыздар. Аида Бұрғынбаева, Нұрсәуле балабақшасының тәрбиешісі және осы балабақшаның тәрбиеленушілері Айзере және Алдияр. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Бәрекелді. Таңертең үлкен күйлерің қалай, балалар? Жақсы. Ой, бәрекелді, керемет. Бүгінгі біздің тақырыбымыз алғыс айта білесіз бе? Балалар, кімдерге рахмет айтамыз? Кімге алғыс айтамыз? Анама, әкеме, атама, апама, ағама, тәрбиеші апайларыма. Бәрекелді. Алдияр, сіз кімге рахмет айтасыз? Анама, әкеме, ағама, тәрбиеші апайыма. Ой, бәрекелді. Міне, сіздерге алғыстарын жалдырып жатыр. Жалпы, балабақша досы тәрбиеге бағытталған қандай жұмыстар атқарып жатырсыздар? Енді тәрбие негізі балабақшадан басталады. Қазіргі заманда тәрбиеге, баланың тәрбиелеуіне өте ерекше мән беріледі. Баланы бесіктен, бала негізі бесіктен де тәрбиеленеді. Өйткені отбасы осы біздің қоғамның бір ерекше бөлігі. Кішкентай кезінен бала жақсы тәлім тәрбие алса отбасынан, ол ертен ересек болғанда, ер жеткенде сол әдеттерді ешқашанда тастамайды, сонымен өмір бақи жүреді. Біздің балабақшада, осы Нұрсәуле балабақшасында мына күнделікті ұйымдастырылған оқу қызметтерінде сыпайлылық сабақтары, игілікті іздер, тәртіпті болайық, сәлемдесе білейік деген тақырыбында мына әрбір сабаққа сондай бөлімдер кіріктірілген. Сол арқылы біз күнделікті жұмысымызда балаларды күнделікті тұрмыста да, жұмыста да, үйде де әрбір ситуацияларды, жағдаяттарды қалай өз-өзін ұстау керек,
қалай, қандай сөздерді айту керек, не істеу керек екенін, сондай қасиеттерді бойларына сіңіріп, балаларды тәрбиелейміз. Сонымен қатар, жаман мен жақсыны ажырата білуге үйретеміз, үлкендерді сыйлау, құрмет көрсету, кішкентайларды қорғау деген қасиеттер, ата-аналарды сыйлау, ардақтау деген осындай қасиеттерді тәлім-тәрбие арқылы біз балаларға береміз. Жалпы алғыс айту немесе ризашылығына бөлену бойынша қандай әрекеттермен ұштасу керек деп ойлайсыз? Енді күнделікте біз қоғамда тұрғаннан кейін балалар да, ата-аналар да қоғамдық транспортта, общественный транспорт дейді ғой, сол кезде неше түрлі ситуациялар болады. Жұмыста да енді әрбір бала, әрбір адамның тәрбиесіне қарай, психологиясына қарай. Әрбір адам өзі қандай сол енді ситуацияны қалай шешуге болады деп өзінің тәжірибесіне ықпал етеді. Балалар, сіздер балабақшаға келіп не үйрендіңіздер? Не нәрсе керек тәрбиешілер сіздер? Құрметтеу. Үлкен сыйлау. Үлкенді сыйлау, ақылды болу. Ой, бәрекелді. Тақ бақ бөлесіздер ме? Иә. Кім айтып бері? Айтып беріңізші сізді. Апа менің базарда алма сатып алып еді. Ең тәттісін дәмісі саған алып ал келді. Не айтып? Не айтуға жет бұл жақ? Рахмет. Ой, бәрекелді, рахмет. Тақымыз бар, рахмет. Тақ болады. Ал, Диар? Отырам, Лукия, маме дарю. Доброе. Доброе утро всегда. Говорю. Мне говорить совсем не лень. С вами знаком, добрый день. Если наступила ножку, хоть случайно, хоть немножко, сразу говорите простите, либо извините. Если бабушка. Бабушка с утра пирожки тебе дала, ты возьми и скажи спасибо, то бабушке станет счастливо. Ой, мен бәрекелді. Мен балаларды кішкентай кезден бастап осындай алғыс айтуға үйретіп жатырсыз сіздерге. Көп рахмет дейміз. Осы тәрбие жөнінде жиі айтылып жатады, әр баланың тәрбиесі жалпы осы балабақшадан басталады, үйден басталады деп жатады кішкентай кезден бастап. Көбінесе сіздер осы балабақша, баланың бойына мінезді, ұлтжандылықты, елге жерге деген құрметті қалыптастыруда қандай жұмыстар атқарасыздар? Енді бала тәрбиелеу ол ұлт тәрбиелеу деген сөз. Біздің балабақшада басқа ұлттар да бар. Олар да жалпы осы қазақтың балаларымен бірге қазақша сөйлетуді үйретеміз. Қазақша ертегі қоюға, мына ертеңгілікке дайындаламыз біз. Қазақтың ұлттық киімдерін киюге, және де ұлттық национальный традиции дейді ғой, обычай дейді, соның салт-дәстүрлерін бәрін біз жалпы балаларға үйретеміз. Олар менен қоса бұлардың ата-аналары сондай тәлім-тәрбие алады. Мысалы, біздің осы мен істеп жүрген қарлығаш ересек топында 5-6 жастағы балалар, біз мектептегідей сабақ оқимыз. Ұйымдастырылған оқу іс-әрекеті дейді. Бұл сабағында біз балабақшада да оқимыз, жазамыз, жаттаймыз, содан кейін үйге де тапсырма береміз. Әрине, ата-аналар балалармен бірге сол тапсырмаларды орындайды. Сондықтан қандай қорытынды жасауға болады? Біздің ата-аналар да
өздерінің балалары сияқты да сондай үйреніп тәлім тәрбие алады. Сол мақалдарды да жаттайды, сол отан туралы, жақсылық туралы тақпақтарды да жаттай біледі. Балалармен бірге біз ата-аналарынды тәрбиелейміз. Бәрекелді. Сіздерге көп рахмет, еңбектеріңіз жемісті болсын. Балалар, сіздерге алғыс айтамыз, рахмет. Таңмат Твиттер болса біздің бағдарламаға қатысып, өздеріңіздің тақпақтарыңызды жалпы бүгінгі тақырыпқа байланысты пікірлеріңізді білдіріп жатсыздар. Кімге қандай тілек жолдайсыздар? Айзере. Не айтқым келеді? Анама. Сәлем, кімге сәлем жолдайсыз? Какое пожелание будет? Анама. Анам мен сені. Айта ғой. Ана мен сені жақсы көремін. Ой, бәрекелді, Алдияр. Ана. Ана мен сені жақсы көремін. Әкеге алғыс білдірмейсіз бе? Екі адамға бірдей алғыс білдіріп. Әке, сіздің тіліңізді аламын. Міне, бәрекелді. Тек қана ата ананы ғана емес, әкені де құрметтеу керек екенін естен шығармаңыздар. Сіз кімге қандай тілек айтасыз? Енді мен осы семейліктерді келген 2018 жылмен құттықтаймын, жаңа жылмен құттықтаймын. Барлықтарыңызға осы зор денсаулық ең біріншіден тілеймін. Аспанымыз ашық болсын. Сіздің де біздің де балаларымыз әрқашан бізді қуантып, биік шыңыдан көріне берсін. Солардың қуаныштарына біз тоймайық. Тату-тәтті өмір сүрейік. Ой, бәрекелді, көп рахмет сіздерге. Ал енді біз кішкентай бүлдіршіндердің назарына, Айзере мен Алдиярдың назарына мультфильм ұсынамыз, құрметті көрермендер. Арнамыздан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Міне, құрметті көрермендер, бүгінгі арналған ауа райы мәліметімен таныс болдыңыздар. Ал бүгін тарих беттерінде қандай атаулы елеулі күндермен есте қалды, алаштың айтулы күнайдарынан білетін боласыздар. В 1787 жылы Уильям Гершел Уран планетасының Титан және Оберон спутнигі бар екен анықтады. 1922 год. 14-летний канадец Леонард Томпсон стал первым в мире человеком, для лечения которого от диабета был применен инсулин. 1935 жылы америкалық авиатор әйел Амелия Эрхарт тынық мұхитын өзі жалғыз ұшып өткен. В 1947 году родился Аширбек Турибаевич Сыгай, советский и казахский писатель, критик, переводчик, государственный деятель Казахстана. 1954 жылы суретші суретшілер одағының мүшесі және Қазақстан Республикасының өнер академиясының академигі Қабділғалым Насырұлы дүниеге келді. В 1972 году родился Константин Юрьевич Хабенский, российский актер театра и кино, народный артист России. 2006 жылы Астанада тәуелсіз Қазақстан тарихындағы маңызды зор оқиға Қазақстан Республикасының президенті болып қайта сайланған Нұрсұлтан Назарбаевты ұлықтау рәсімі болып өтті. Год 2013. В Алматы в Государственном музее искусств Республики Казахстан имени Абылхана Костеева состоялась презентация аудиокниги «Абай 45». Міне, құрметті көрермендер, бүгін міне тарих беттерін осындай атаулы елеулі күндермен есте алған екен бүгінгі біздің тақырыбымыз. Алғыс айта білеміз бе, құрметті көрермендер? Хабарымызға қатысып, өздеріңіздің пікірлеріңізді білдіріп отырыңыздар. Тікелей эфирде телефон нөміріміз 5315-64. Ал бағдарламамызды балалар әлемі атты айдарымызбен әрі қарай жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Доброе утро! С вами Детский мир и я, Даура. Многие недооценивают пользу прогулки, но прогулка очень важна для человека, в особенности для детей. А почему, рассмотрим детально. Казалось бы, всем понятно, что ребенку необходимо гулять по возможности больше. Но не всем точно известна польза прогулок. Во время прогулок на воздухе происходит очищение легких от аллергенов и пыли. Благодаря этому происходит улучшение функций верхних и дыхательных путей и слизистой носа.
От прогулки следует отказаться, если на улице очень жарко. С больным ребенком не следует гулять больше 20 минут, но это время на свежем воздухе ему необходимо для борьбы с организмом с болезнью. Даже обычная прогулка на свежем воздухе приносит много пользы. Она способствует насыщению организма кислородом, что необходимо ребенку, если он провел несколько часов в школе, а вы в офисе. Кроме того, прогулка способствует стимуляции физического, интеллектуального развития и формированию иммунной и сердечно-сосудистой системы. Исследователи из США совместно с коллегами из нескольких других стран провели исследования, которые показали, что детям полезны прогулки на свежем воздухе. Ученые говорят, что особенно важно гулять в парках и в лесах, где свежий воздух, который положительно влияет на организм. При этом польза прогулок была доказана для детей любого возраста, а в возрасте от 5 до 18 лет каждому ребенку следует проявлять активность на природе как минимум 1 час. В настоящий момент всего 10% детей достаточное количество времени проводят на свежем воздухе. Все чаще дети предпочитают проводить время за ноутбуками и смартфонами дома. Считаю, что такой способ развлечения более привлекательный, чем прогулки и игры на улице. Но это отрицательно сказывается на здоровье. Кроме того, у детей снижается в принципе физическая активность, что также плохо для здоровья детей в настоящем и в будущем. Сидячий образ жизни способствует детскому ожирению, а потому следует регулярно прогуливаться на природе и заниматься активными видами отдыха, чтобы укрепить свое здоровье. И еще один очень важный момент. Прогулка с детьми на свежем воздухе не только благоприятно влияет на здоровье ребенка, но и делает детей и их родителей ближе друг к другу. Современная действительность такова, что вы, дорогие взрослые, очень много времени уделяете работе. Прогуляйтесь со своим ребенком после того, как заберете его из садика или школы. Поверьте мне, это время будет прожито не зря. На этом все. С вами был Даур и Детский мир. До следующей встречи! Балалар әлемінің жүргізуші Даур әріптесімізге, кішкентай әріптесімізге алғысымызды білдіреміз, құрметті көрермендер. Бүгінгі біздің тақырыбымыз алғыс айта білесіз бе? Жалпы алғыс тек ізгі ниетті ғана білдірмейді екен. Қазақта алғыс сөз әдетте үлкен бір істің атқарылып кеткен кезінде яки болмаса жас адамның үлкен қарияға жасаған игілікті іс-әрекетіне қатысты айтылады. Яғни қазақтағы алғыс ежелгі сипатын өзгертін рух еге немесе басқа бір құдіретке жалыну емес, керісінше қазақ алғыста ризашылық белгісі және жақсы іс атқарған адамға өзінің көмектескен қол ұшын берген адамға айтады. Сегодня мы говорим на тему «Магическое слово благодарности» и «Международный день спасибо». Международный день спасибо отмечается 11 января. Вежливость, хорошие манеры, доброта, искренность ценились всегда. Слова благодарности обладают магическим действием. Ну, действительно, мне кажется, в жизни они обладают очень таким мощнейшим действием. Приходилось ли тебе, Куаныш, говорить огромное спасибо каким людям? Наверное, родителям, да? Они, Арина, осы жарықтың көргі себеп бір, оны жаратушы еміз бірінші атанамыз, қалықсымызды айтамыз. Арамызда жүрген жақын жандар қалықсымызды айтамыз. Құрметті көрермендер, хабарымыз бүгінгі алғыс айту. Хабарласыңыздар, өздеріңіздің жылы ниеттеріңізді, алғыстарыңызды жақындарыңызға білдіре тұрыңыздар. Тікелей эфирдегі телефон нөміріміз 5315-64, ал енді келесі кезекті тамаша әнмен жалғастырсақ бағдарламамызды. Міне, құрметті көрермендер, және тамаша Жұман Шексенұлының тамаша әнінен кейін біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Студиямызға келген мейманмен таныс болыңыздар, анестезиолог және реаниматолог Фатих Акрам. Студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң, таңертең үлкен күніңіз қалай, аға? Жақсы. Бәрекелді. Аға, елбасы жыл сайын дәстүр бойынша Қазақстан халқына жолдауын арнады. Еліміздің бас газетінде жолды жарық көрді, өзіңізді оқып білген шығарсыз. Жалпы жолдаудың қандай ой түйдіңіз, аға? Енді біріншіден жолдау құтты болсын деп айтам. Екіншіден енді жалғыз бір ғана сала емес, бүкіл салаға медицина болсын, білім мәселесі болсын, ауыл шаруашылығы болсын, жастар мәселесі болсын, бәр жағынан қамтыған
үлкен программа деп есептейм. Енді ол 100 қадам деген оның ақырындап орындалды. Енді оған қосымша тағы да 10 қадам деп қосып жатыр, жаңағы инвестиция дейді. Жаңадан технология қосылып. Қазіргі заманда енді аппаратураларда да басқа. Менің енді айтайын дегенім, енді алдағы болашақта енді жоспар көп. Солардың бәрі Құдайға тәубе енді. Солардың бәрі ақырындап орындалып жатыр. Енді қызмет мәселесі бойынша енді мен өзі 77 жылдан бері осы медицина саласында жұмыс істеймін. Бір 7 жыл Ұржар деген районда жұмыс істеп келдім. Одан 84 жылдан бері осы қалада анестезиология, реаниматология деген үлкен бір медицинаның ауыр саласы бар. Хирургия саласында. Енді бізге түсетін науқастардың көбі ауыр жағдайда түседі. Орташа түрі болады. Көбінде операциядан кейінгі науқастар. Соларға енді қолымыздан келгенше көмектесеміз. Бізге алғыстарын айтып жатады. Біз енді біріншіден енді өмірге алып келген әке шешемізге алғыс айтамыз. Үлкен ақсақалдарға, апаларымызға алғыстарымызды айтамыз. Бүгін енді алғыс күн деп отырсыздар ғой. Екіншіден енді сіздерге көп рахмет. Осылай шақырып, елеп, ескеріп, мына күнді енді елдің көбі білмейтін шығар, сіздер енді айтқаннан кейін бүгін енді рахмет айту күн дейсіздер. Адамдар бір-бірін осылай рахмет айтып, бір-бірін сыйлап, бірін білгенін біріне үйретіп атса, оның өзі бір үлкен жетістік деп ойлаймын. Фатиха Крамова, жалпы жаңа өзіңіз айтып өттіңіз ғой, 40 жыл осы медицина саласына өміріңізді арнап келе жатырсыз. Осы 40 жылдың ішінде қаншама науқас сіздің алдыңыздан өтті, қаншама жан сіздің алдыңыздан өтті. Қазақта мынадай бір жақсы сөз бар, қарғыс алма, алғыс ал дейді. Сол алғыс алған кезде осы мамандықты босқа таңдамағаныңызға, жалпы осы мамандықтың иесі болғаныңызға өзіңіз мақтан тұтасыз ба? Әрине мақтан тұтамын. Енді өз салада енді қолымнан келгенше жұмыс істедім. Қошемет, рахметтер алдық. Енді қиыншылықтар да болды, жетістіктер де болды, қуанған сәттер де болды, қиналған сәттер де көп болды. Енді оның бәрін тізіп айта бере алмайсың енді. Өмірдің аты өмір. Но бірақ медицинаға келгенмін, мен өз басым өкінбеймін. Ол өзім оқушыларым бар, менің артымнан ерген шәкірттерім бар. Олар енді қазіргі жастар енді алғыр ғой. Енді оларға қазір технология жаңағы айтып өткен аппаратура қазір совсем ой қазір өзі бөлек. Бөлек қазір. Өзі бөлек. Сіздердің кездеріңізде қандай болды аға? Сол бір жылдар еске алсақ, ең алғашқы осы медицина саласына қадам, алғашқы қадам басқан кезіңізде. Алғашқы қадам басқан кезде ол кезде енді аппаратура болсын, қазіргідей компьютер заманы ондай кезде жоқ қой. Ол кезде енді Ресейдің аппараттары, қазіргі аппараттардың көбі шетелдіктер. Әсіресе вот немістер болсын, жапондардікі болсын. Олар өте тамаша аппараттар. Ну вот мы говорим сегодня о магическом таком слове «спасибо». Что «спасибо» значит в вашей жизни, это слово? Ну, спасибо, слово «спасибо» само, как вам сказать? Енді дәрігерлерге, көбіне ұстаздарға жиі алғыс айтып жатады. Иә. Рахмет сөз сіз үшін қандай? Мысалы, енді 71 жылы мектеп бітірдім. Енді мектеп бітіргенде сол мұғалімдеріме үлкен алғысымды айтамын. Өмірге алып келген әке шешеме алғысымды айтамын. Енді мені қоршаған жолдас жорларыма алғысымды айтамын. Бірге істеген коллективіме алғысымды айтамын. Солардың ішінде енді жастары бар, үлкені бар. Бәріміз қолымыздан келгенше науқастарға енді біз көмектесеміз. Жаңа өзім айтып өттім. Біз істейтін сала енді бір үлкен бір. Не сол салаңыз туралы айтып өтсеңіз, анестезиолог реаниматолог деген ол қандай сала жалпы? Немен анестезиолог реаниматология деген біз мысалы операцияға науқастарды дайындаймыз. Дайындаймыз. Соны операция кезінде бізсіз енді хирургияның
жұмыстары жүре алмайды. Себебі наркоз береміз. Наркоздан кейін біз реанимацияға науқасты алып келеміз. Ол науқасты аяғына тұрғызып, сонан кейін керекті бөлімшеге ауыстырамыз. Анестезиолог реаниматолог деген сол, үлкен медицинаның саласы. Бір ерекше бір алғыс айтқан адам есіңізде бар ма? Ерекше қуанып тұрып, басын иіп тұрып, сізге бір рахмет айтқан кездер болды ма? Енді не? Жиі алғыс рахмет сөзін естисіз ғой, сонда да. Енді жиі деген демекші. Енді туған туысқандар болсын, жақындар, туысқандарына, науқастардың өздеріне қолдан кейін көмектескенде айтып жатады. Оның негізі реанимацияда біз көбінде енді науқастар аяғын тұрғызып, басқа бөлімшіге аударып жібереміз. Рахмет айтуға үлгермей қалды. Үлгермей қалды деп тұрсың. Сондай да бір кездер болады. Жалпы медицина саласын бала күннен армандадыңыз, осындай мамандықтың иесі болсам, дәрігер болсам деп. Әлде енді бала кезде әртүрлі қиялдар болады ғой. Мәселен, мен шынын айтсам, медик боламын деп мүмкін ойламаған да шығармын. Басқа мұғалім боламын ба деп, басқа бір геология саласына кетеміз бе деп. Енді ол бір жағынан сол медицинаға кетіп, осы саланы таңдадық. Енді тағдыр солай болды, оған мен ешқандай өкінбеймін. Фатиха Крамова, бүгін таңда өзіңе жақсы білесіз. Денсаулық саласына мемлекет тарапынан үлкен қолдау көрсетіліп жатыр. Адам саны жасын, өмір сүру жасын ұлғайту жағына болса да жалпы үлкен қолдау көрсетіп жаны саудың тәні сау дейді. Жалпы спорт ошақтары жалпы үлкен бір жаттығу залдар ашылып жатыр. Денсаулық саласына көп көңіл бөліп жатырмыз. Бүгінгі таңда адамдар қаншалықты осы өз денсаулығының жалпы қадірін біліп жатыр. Енді салауатты өмір салты дейді ғой. Салауатты өмір салты дейді. Енді біріншіден адамның өзіне де көп байланысты. Адамның геніне де байланысты, өмір сүруіне де байланысты. Ортада өзін адам қалай ұстайды. Жаңағы жасына қарамай, енді спорттың түрмен айналысқанда дұрыс, енді өздеріңіз жақсы білесіздер. Енді таңғы жаттығу жасап жүргенде дұрыс дейсіз ғой? Таңғы жаттығу да дұрыс. Мен енді өз басым енді әлі күнге дейін волейбол деген бір хоббиіміз бар. Волейбол ойнаймыз. Соны әлі тастамаймыз. Бәрекелді. Негізі дұрыс нәрсе деп ойлаймын. Бәрекелді. Біздің көрермендерге қазір Қайырлы таң бағдарламасын көріп отырған көрермендерге таңғы жаттығуды ұсынамыз. Бірге серігіп, денемізді қыздырып алайық, құрметті көрермендер. Арнамыздан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Қайырлы таң, арайлы таңның шуағымен оянған көрермендер. Небәрі 3 минут уақыттарыңызды бізбен бірге таңғы жаттығу жасауға бөліңіздер. Олай болса, таңғы жаттығуды жасайтын мен Еркежан, және мен әріптестерім Ильяс және Дильшот. Олай болса, біздің бүгінгі таңғы жаттығуымыз ер азаматтарға арналады. Бірінші жаттығуымыз аяғымызды біріктіреміз, қолымызды жоғары қарай созып, он аяғымызды алдыға қарай жылжытып жасаймыз. Жаттығуды бастаймыз. 1 2 3 4 тағы бірлес. 1 2 3, 4, бәрекелді. Келесі жаттығуымыз аяғымыз алшақ, қолымыз белімізде, басымызды оңға қарай 4 рет, солға қарай 4 рет, және алдыға артқа 4-4-тен жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, тағы да бірлес, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, бәрекелді. Келесі біздің жаттығуымыз дәл осылай аяғымыз алшақ, қолымызды біріктіріп, оңға қарай 4 рет, солға қарай 4 рет айналдырамыз. Бұл әсіресе волейбол ойнайтын қыздарға өте тиімді болмақ. Жаттығуды бастаймыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 бәрекелді. Тамаша, келесі жаттығуымыз аяғымыз алшақ,
қолымызды, иығымыздың тұсына қойып, айналдырып жасаймыз. Бұл әсіресе хондроз ұстайтын жандарға өте тиімді болмақ. Жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Және соңғы рет 1, 2, 3, 4. Жаттығуымыз аяқталды. Келесі жаттығымыз аяғымыз дәл осылай алшақ ұстаймыз, қолымыз белімізде, бір оң қолымыз жоғары қарай созып, еңкейіп төрт-төрттен жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Осымен жаттығымыз аяқталды. Келесі жаттығымыз қолымызды біріктіреміз, оң аяғымызды алдыға қарай созып, жартылай отырамыз. Төрт-төрттен жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4. Келесі аяғымызды алмастырамыз. 1, 2, тағы бір мәрте. 3, 4. Тамаша. Келесі жаттығымыз дәл осы қолымызды біріктіру арқылы, тек аяғымызды алдыға қарай үлкенірек қадаммен созамыз. Бастаймыз. 1, 2, тағы бір мәрте. 3, 4. Тағы бірлес. 1, 2, 3, 4. Бәрекелді. Келесі біздің жаттығуымыз қолымызды жанымызға қоямыз, аяғымызды біріктіріп, бір дегенде қолымызды созып, аяғымыз созамыз шапалақпен, бұны төрт-төрттен жасаймыз. Жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Бәрекелді. Енді жаттығудың ең соңғы тәсілі бұл қолымызды үстіге қарай сермейміз, демімізді сыртқа шығарамыз. Тағы бір мәрте. 1, 2, тағы да бірлес. 3, 4. Тамаша, бүгінгі біздің жаттығуымыз осымен аяқталды. Естеріңізде болсын, сіздер сұлу да сымбатты болуға лайықсыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Міне, құрметті көрермендер, сіздермен біздер таңғы жаттығуды тамашалап алдық. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз алғыс айта білеміз бе? Студиямыздың біздің қонағы анестезиолог, реаниматолог Фатих Акрамұлы. Фатих Акрамұлы, қазақта жақсы жарымырыс деген бар. Жақсыз адамның жанын жадыратады. Науқастарға жақсыз қаншалықты көмек береді? Біріншіден, медицинаның өзі ғана емес, адамның, дәрігердің көңіл күйі көп әсер етеді. Адаммен, науқаспен тіл табысу мәселесі, оқысыны жұбату мәселесі үлкен әсер етеді деп ойлаймын. Науқаспен сөйлесе білу керек, оқысымен ақылдаса білу керек. Сол оқысын жан дүниесін түсіне білу керек. Сонда оқысы де сізге өзі көз қарасты басқа болады. Адам айтады ғой, сөз жылы адамнан түңілме деп. Сондықтан олар біріншіден адамның сөзіне қарайды, түріне қарайды, сөйлеген сөзіне қарайды. Менің ойымша осы бүгін таңда алғысты көп дәрігерлер, ұстаздар қауым көп жиі естиді дейміз. Шәкірттерінің қасының. Өйткені адам жанының арашасы дейді ақ халатты абзал жандар. Әрі қашанда қасынан табылатын, демей беретін жалпы адамға бір жәрдемші беретін жандар. Сіздер адам жанының шипагері болсаңыз, ұстаздар рухани, жалпы адам жанының шипагері, рухани жанын көмектесіп жатады. Еңбектеріңіз жемісті болсын аға. Және өзіңіз айтып жатырсыз, 40 жыл осы медицина саласында еңбек етіп жатырсыз. Қаншама шәкірттер тәрбиеледіңіз. Әлі де сол биік әлі де шәкірттеріңіздің жемісін көріп, өзіңіз сияқты мықты маман болсын деген тілегіміз бар. Осы құрметті көрермендер, жалпы өз саласына беріліп, өз саласын соның дамытып жүрген жандарға бізде ерекше алғысымызды білдіреміз. Аға, еңбегі жемісті болсын, халыққа, көрермендерге тірі қандай тілегіңіз бар? Какое будет пожелание нашим телезрителям? Көрермендерге, халыққа айтарым, жақсылық болсын, тыныштық болсын, жастарымыз аман болсын. Мағжан атамыз айтпақсы, біз жастарға сенеміз.
денсаулықтары мықты болсын, алдымыздағы үлкендер аман болсын. Бәрекелді. Құрметті көрермендер, 40 жыл медицинасына өмірін арнаған анестезиолог, реаниматолог Фатих Акрамұлы бүгін біздің студиямызда қонақта болды. Құрметті көрермендер, енді барша кішкентай бүлдіршіндерді біз экран алдына шақырамыз. Сіздердің назарларыңызға мультфильм ұсынамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Сәт сағат уақытында жүздескенше.